Қайырлы күн, құрметті ата-аналар! Қазақстан Республикасының, Қазақстан Республика, Қазақстан мемлекетінің, қазақ елінің мектептерінде ата-аналар арасында қандай да бір іс-шараға мектеп тарапынан, білім басқармасы жағынан ешқандай да қаражат жиналмайды. Мектепке де ешқандай қаражат жиналмайды, ата-аналар да ешқандай қаражат жинамайды. Мейлі Жаңа жыл болсын, мейлі 8 наурыз болсын, мейлі ата мұғалімдер күні болсын, мейлі не болса да сол болсын, ақша жиналынбайды. Өздеріңіз ойлап тапқан, өздеріңіз беттеріңізге, миларыңызға келген нәрсені істей беру, қоғаммен ақылдаспау — бұл заңсыздық. Үйлеріңізде құттықтаңыздар, үйлеріңізде тойлаңыздар, мектеппен, біліммен шатастырмаңыздар. Одан кейін жағдайы жоқ ата аналарды қыспақтап, оған жабылып, ешқандай ондай қылмыс жасамаңыздар, өтініш.